Ассалаумағалейкум ағайындар. Бүгінгі видеомыз баклажан көшетін қалай отырғызу жайлы болады. Бұдан алдын сіздер Жомарт Бабақша каналының подписация бөліміне өтіп, каналға тіркеліп, лайк басып, қолдау білдіріп отырыңыздар ағайын. Видеоны соңына дейін қараңыздар достар. Видеоның соңында маңызды ақпаратпен бөлісетін боламын. Яғни көшеттерді шахмат стилінде отырғызамыз достар. Енді баклажан көшетін отырғызу жайлы айтатын болсақ, бұл енді өткендегі видеоларымда құлпынай көшеттерін, помидор, қызанақ көшеттерін отырғызу жайлы көрсеткенбіз. Бұлар да соған ұқсас болады достар. Енді мынау баклажан көшеті, бұл арнайы төбекке арнайы отырғызылған. Енді бұл көріп тұрғаныңыздай. Енді екіншісі мынау, енді өздеріңіз тұқымнан егіп, мынандай топырақтан қопарып алып отырғызсаңыз да, бұл екеуі де ұстайды достар. Екеуін де отырғызсаңыз ұстап кетеді. Енді көшетті отырғызбай тұрғанда, алдын өткендегі видеоларымда айтқандай, отырғызатын жерді суғарып, алдын ала суғарып дайындауымыз керек. Міндетті түрде суғаруымыз керек. Ылғал топыраққа отырғызуымыз керек достар. Енді мына баклажан көшеті мынандай төбек, арнайы төбектен алатын кезде үстіне су құйып жіберуіміз керек. Мына ішіндегі несі ылғал былжырап тұру керек. Әйтпесе мынаны алған кезде мына топырақтары шашылып кетуі мүмкін достар. Үстіне кішкене су құйып тұруымыз керек. Алған кезде оңай болады достар. Енді мыналарының өзі суғарылып, ылғалы мол дайындалып тұрған жер көріп тұрғаныңыздай достар. Енді осыған көшетті отырғызамыз. Мінекей достар, астын босатып жібереміз и осылай жайлап осылай шығарып аламыз достар. Көріп тұрғаныңыздай мінекей. Енді осыған расчеттап мына орнын дайындаймыз да достар. Мінекей көріп тұрғаныңыздай ызғары мол. И соның ішіне отырғызамыз мінекей достар. Баклажан көшеті. Бұл енді помидор, құлпынай бәрі бір-біріне ұқсас болады отырғызылуы достар. Мінекей достар. Жақсылап топырақпен толтырамыз. Мынау енді екіншісі достар. Мінекей енді топырақтан қопарып алып көшіріп отырғызған кезінде де отырғыза берсеңіз болады осылай. Бұл енді мынау да бұл да екеуі де ұстай береді достар. Енді көшеттердің арасы 50 сантиметрдей болғаны дұрыс. 40-50 сантиметрдей достар. Ертеңгі күні болашақта бұлар үлкейіп бір-біріне кедергі жасамау керек. Мінекей достар. Бұны да міне жақсылап астын босатып, тамырлары еркін жататындай қылып, астына орналастырып достар. Мінекей. Осылай отырғыза береміз достар. Тағы біреуін енді отырғызып көрсетемін достар. Мінекей мынандай астын босатып жіберіп достар. Осылай қарай аударып алып, достар осылай бүлдірмей алуымыз керек. Енді достар, мына арасының алшақтығы 40-50 сантиметр болады. Енді шахмат стилінде отырғызуымыз керек достар. Енді мына екеуін былай отырғызғанда, ендігі мына қатарға отырғызатын көшеттерді мінекей шахмат стилінде осылай отырғызып баруымыз керек достар. Өткендегі видеоларымдағы құлпынай, қызанақ, помидор көшеттерін отырғызғанында да барлығында сол шахмат стилінде отырғызуымыз керек достар. Достар, видеоларды үзбей көріп барыңыздар достар. Бір видеодағы жоқ ақпараттарды екінші видео толықтырады, екінші видеода жоқ ақпараттарды үшінші видеолар толықтырып барады достар. Соның үшін видеоларды үзбей жібермей қарап отырыңыз достар. Каналға тіркеліңіздер. Каналға тіркелсеңіздер достар, жаңадан шыққан видеолар сіздерге бірінші болып көрінетін болады достар. Мінекей шахмат стилінде. Мына екеуі, мына жоядағысы тұрғанда осыған мінекей шахмат стиліне дәл ортасына мына екінші жағасына отырғызамыз достар. Помидор көшетінде, құлпынай көшет, барлық көшеттерді осы шахмат стилінде отырғызған жақсы болады достар. Бұл енді мол жеміс беруіне болашақта өте маңызы зор достар. Мінекей осылай орналастырамыз. Мінекей достар, осылай шахмат стилінде отырғызып бара береміз. Мына жерге мысалға біреуін отырғызатын болсақ, екіншісін соның қарама қарсысына, ортасына. Бұл шахмат стилінде отырғызу достар. Бұл енді шахмат стилінің отырғызуының ерекшелігін айта кетейін достар. Шахмат стилінде отырғызсақ, бұлар ертеңгі күні үлкейіп жеміс сүйеді. Сол кездері достар арасында ауа айналымы жақсы болады. Сосын жеміс берген кездері
бір біріне кедергі жасамай мол жеміс беруіне өте жақсы септігі тиеді шахмат стилінде отырғызу достар. Мінекей осылай. Мына құлпынай көшеті болсын, помидор, қандай да көшет болса да осы шахмат стилінде отырғызу керек достар. Мінекей екеуін былай отырғызғанда, біреуін былай. Мінекей ертеңгі күні бір-біріне кедергі жасамайды, ауа айналымы жақсы болады, араларында мол жеміс тиюіне септігі тиеді достар. Сосын бұны көшеттерді отырғызып болғаннан кейін міндетті түрде суғарып жіберу керек достар. Енді неге дегенде оған да жауап бере кетейін достар. Мына біз көшетті отырғызған кезде міне мынандай қылып қолменен трамбовка илейміз ғой, міне нығыздап. Енді осыдан кейін суғарып жіберсең, енді мына араларындағы қуыстардың бәрі мына суменен бітеледі достар. Сосын сонымен бірге мына көшеттің астына артық ауаның баруына жол бермейді суғарып жібергеннен кейін достар. Енді ауа барады, бірақ артық ауа бармау керек. Қуыстар қалып қояды. Суғарғаннан кейін ол трамбовкамен нығызданып, суғарып жіберсең, артық ауаның бармауына өте жақсы болады достар. Бұл да жемістің ертеңгі күні мол жеміс беруіне өте үлкен септігі тиеді достар. Мінекей көшеттерді отырғызып болғаннан кейін міндетті түрде суғару керек. Неге дегенде жаңағы айтқанымдай сумен мынау трамбовкалер нығызданып, арасындағы қуыстары жабылып, артық ауа бармауын тәміндейді достар. Бұлардың аралары ашық, қуыс қалып қойып, ішіне көп ауа кірсе де көшеттеріміз ұстамай қалуы мүмкін достар. Сондықтан да көшеттерді отырғызғаннан кейін міндетті түрде суғарып жіберуіміз керек достар. Осылай достар, мінекей шахмат стилінде осылай отырғызасыз, артынан суғарасыңыз достар. Бұл да бір мол жеміс алуыңызға өте үлкен пайдасы тиеді достар. Каналға тіркеліңіздер достар. Жемістеріңіз көп болсын, аман сау болыңыздар достар.